Ассаламу алейкум, армысыздар. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі, студияда Арман Кенжебек. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Мүлікті заңдастыру шаралары жалғасуда. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков әкім қараларға бұл мәселені үнемі бақылауда ұстауды тапсырды. Білім ордалары мен балалар бақшасында қазақ тілін білетін маман жоқтың қасы. Бүгін қалада өткен бос жұмыс орындары жәрмеңкесінде жергілікті билік өкілдері осылай деп мәлімдеді. Белгілі эстрада жұлдызы Әли Оқапов қарағандылық жас өнерпаздарға жол сілтеді. Саунд вокал студиясының орындаушылары кәсіпқой әншілермен бірлесіп, жылдық есеп беру концертін өткізді. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Жыл соңына дейін аудандық және қалалық комиссия 332 нысанды заңдастыруға жет. Облыс әкімдігінде өткен алқалы жиында экономика және қаржы басқармасының басшысы Ольга Черневская осылай деп мәлімдеді. Аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков шенеуніктерге бұқаралық ақпарат құралдары арқылы ашық үгіт насихат жұмыстарын жүргізуді тапсырды. Әкімшілікте құрылған арнайы комиссия күні бүгінге дейін жалпы құны 12 миллиард теңгені құрайтын мүлікті заңдастыруға облыс тұрғындарынан 865 өтініш келіп түскен. Алайда олардың 300-ден астамы ғана қанағаттандырылып, бюджет қоржынына 5 миллион теңге ақша түскен. Әр аймақтардан түскен ақпараттарға сүйенсек, 2016 жылға негізгі жоспарды дайындап қойған. Қала аудандардағы негізгі комиссияны жоспары бойынша бұл ел аумағында орналасқан 332 нысан заңдастырылатын болады. Мемлекеттік орындарда мүлікті заңдастыру жолы арнайы ұсынылған декларация арқылы жүргізіледі. Бүгінгі таңда Қарағанды облысы бойынша мемлекеттік кірістер органына жалпы құны 4 миллион теңгеден асып жығылатын 13 арнайы декларация қабылданған. Облыс әкімі бұқаралық ақпарат құралдары арқылы үгіт насихат жұмыстарын жалғастыруды тапсырды. Бұл бағыттағы жұмыстар барлық жерде бірдей жүргізіліп жатқан жоқ. Қала және аудан әкімдерінің назарына мүлікті заңдастырудың шарттары мен жаңа талаптарын тұрғындарға жеткізуді міндеттеймін. Ол үшін семинар, дөңгелек үстелдер өткізудің маңызы зор. Ал облыстық ішкі саясат басқармасына ақпараттандыру мен түсіндіру шараларын жалғастыруды тапсырамын. Шенеуніктер аймақ басшысын берілген тапсырмалардың барлығының да міндетті түрде орындалатынына сендірді. Әзірге мүлікті заңдастыру толқыны жалғасып жатыр. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Балабақшалар мен білім ордаларында мемлекеттік тілді еркін меңгерген маман жетіспейді. Бүгін қалада өткен бос жұмыс орындары жәрмеңкесінде жергілікті билік өкілдері осылай деп мәлімдеді. Ал қарағандылық кәсіпорындар мен түрлі әлеуметтік мекемелер әлеуметтік қорғалмаған топ өкілдерін еңбекпен қамтуға әзір. Осы мақсатта бұл жолғы шараға мүмкіндігі шектеулі азаматтар мен жазасын өтеп келгендер арнайы шақырту алған. Қала бойынша 200-ге жуық кәсіпорындар мен мекемелер қала тұрғындарына 700-ден астам бос жұмыс орындарын ұсынды. Руслан Әбілдинов бұрынғы кенші кен орнында бірнеше жыл еңбек еткен маман 53 жасында дотацияға ілігіп жұмыстан шығып қалады. Содан бері екі қолға бір күрек іздеп бармаған жер баспаған тауы қалмаған. Ал бүгінгі жәрмеңкеде ұсынылған жұмысты әрі қарай алып кетуге білімі мен біліктілігінің жететініне сенімді. Бос орында жәрмеңкесінде бірқатар ұсыныстар ұнағанын айтады. Я доволен, конечно, то, что әрине мен қуаныштымын. Өз мамандығым бойынша қалаған жұмысымды таптым. Жәрмеңкені ұйымдастырушыларға көп рахмет. Себебі көптеген адамдар жұмыс таба алмай, құр босқа сеңделіп жүр. Мамандардың айтуынша, қазіргі еңбек нарығында негізінен білікті энергетиктерге, дәнекерлеушілерге, аспазшыларға, инженерлерге, сондай-ақ педагог мамандығына сұраныс жоғары. Ал шарапаты мол шараға келгендердің бірі өзіне қолайлы жұмыс іздесе, енді бірі жалақысы жоғары болса деген талап қояды, дейді басшылық өкілдері. Қала әкімдігі мен жұмыспен қамту орталығы бірлесе өткізген шара шаһарымыздағы жалпы жұмыссыздық санын кемітеді деп жоспарлануда. Облыс бойынша жұмысшы табына деген сұраныс жоғары екен. Ал экономист пен заңгер тәрізді мамандар алдағы 10 жылдыққа жеткілікті, дейді ұйымдастырушылар. Сейчас вот если посмотреть, бос жұмыс орындарының жәрмеңкесіне келген жұмыс берушілердің қатарында білім ордалары да бар. Бізде бастауыш сынып мұғалімдері балабақшаларға мемлекеттік тілді еркін меңгерген тәрбиешілер жетіспейді. Сондай-ақ биылғы жылы құрылыс жұмысының көп болуына байланысты аталмыш саланың мамандары үлкен сұранысқа ие. Қылмыстық атқару жүйесі департаменті мамандары бұл жолы жазасын өтеп келген 30 шақты адамды жұмысқа орналастыруға әкелген. Тәртіп сақшыларының айтуынша, өткен жылы да осындай игілікті істің арқасында бірнеше жазасын өтеуші жұмысқа алынған. Қоғамнан оқшауламен байланысты емес жазаға сотталған азаматтардың арасында жаңағы жоғарыда жұмыспен қамту бүгінгі күні үлкен мәселе. Сондықтан да міне бүгінгі күні біз 30 шақты жаңағы
жазасын өтеп жатқан сотталған тұлғаларды алып келдік. Олардың ішінде жаңағы көбінесе жаңағы түзеу мекемесінен босап шыққан жаңағы именно жаңағы еңбекпен қамтамасыз, жұмыспен қамтамасыз етуді қажет ететін тұлғалар. Олардың міне бүгін 10 адам жаңағы жұмысқа жолдама алды. Тұрғындардың жұмысқа орналасуына сеп болу мақсатында ұйымдастырылған жәрмеңкеге жұмысшы әкелгендердің арасында Октябрь аудандық прокуратурасының да мамандары бар. Жұмыс істемей балаларына алимент төлеуден қашқандарды құқық қорғау органдарының өкілдері бүгін шараға қолдарынан жетелеп тұрып әкелген. Одной из причин неисполнения алиментов алимент төлемейтіндердің арасында жұмыссыз жүргендер бар. Бүгінгі жәрмеңкеге 55 борышкер келді. Бұндай жұмыстар 90 сайын жүргізіліп отырылады. Бос орындар жәрмеңкесіне қатысушылар қатары аз болмады. Олар бірнеше кәсіпорын өкілдерімен кездесіп, ақыл кеңес алу мүмкіндігіне ие болды. Сонымен қатар, әр қайсысына жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасы бойынша еңбек көзін табу тетіктері жазылған парақшалар таратылды. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгін Достық үйінде практикалық семинар өтті. Жиында мемлекеттік қызмет саласын реттейтін заңнамаға енгізілген өзгертулер мен толықтырулар жайлы айтылды. Толығырақ келесі бейнематериалда. Әр 90 сайын өтіп тұратын семинарлар бүгінде жалғасын тапты. Шарада мемлекеттік қызмет саласын реттейтін заңнамаға енген өзгертулер мен толықтырулар жайлы таныстырды. Болып өткен жиынға облысымыздағы персоналдық басқару қызметінің тәртіптік комиссияның өкілдері қатысты. Бүгін таңда біздің министерство және өзінің жергілікті органдарына бақылау функциялары көптеген көзделген. Соны орындау мақсатында осында шаралар өткізіп отырмыз. Семинарда ағымдағы жылдың 1 қаңтарында мемлекеттік қызмет туралы заңдар күшіне енгені, оны дұрыс пайдалану жайлы айтылды. Ұйымдастырылған жиынның басты мақсаты елбасымыздың 100 қадам нақты бағдарламасы бойынша реформаларды жүзеге асыру және дұрыс қолдану. Семинарға барлық қалалар мен аудандардың персоналды басқару қызметтерінің өкілдері келіп отыр, одан кейін тәртіптік комиссияның өкілдері келіп отыр. Сол басты мақсатымыз осы кадр қызметшілеріне, одан кейін тәртіптік комиссия қызметшілеріне практикалық көмек көрсету. Бүгінгі семинарда мемлекеттік қызметшілерге тәртіптік жазалар қолдану тәртібінің негізгі ережелері, сыбайлас жемқорлықтың алдын алудың тәжірибелік аспектілері жайлы баяндамалар оқылды. Аталмыш жиынға облыстық мекемелерден 193 адам қатысты. Айдар Дәуренұлы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартай, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жарнамалық үзіліске кезек берейік, біздің арнамыздан алыстамаңыздар ағайын. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Хабарымызды жалғастырамыз. Дүние жүзінде құрт ауруы ең қауіпті аурулардың қатарынан саналады. Себебі аталмыш дерттің вирусы ауада тез тарайды. Республика бойынша бұл науқаспен ауыратындар азайып келеді. Елімізде өткен жылы туберкулез дерті 100 мың адамға шаққанда 12% көлемінде болған. Шара аясында облыстық саламатты өмір салтын қалыптастыру орталығы мен туберкулезге қарсы диспансер бірлесіп, түрлі сала мамандарының қатысуымен дөңгелек үстел ұйымдастырды. 2014 жылы Қазақстанда қауіпті аурулардың ішінде 3.8% адам құрт ауруынан ажал құшқан. Дөңгелек үстелде медицина мамандары, құқық қорғаушылар, әкімдік қызметкерлері және түрлі сала өкілдері өзекті мәселені қызу талқылады. Мамандардың пікірінше, шетелден келген жандар мен қаңғыбастардың арасында да қауіпті дерттің вирусын жұқтырғандар көптеп кездеседі. Ауруды емдегенде алдын алуда барлық жағдайды ескеру қажет. Халықпен кең көлемде жұмыс істеуіміз керек, олардың назарын осы проблемаға аударуымыз керек. Және де олардың дер уақытында медициналық тексерілуден өтуге бағыттауымыз қажет.
Елімізде құрт ауруын жұқтырған жасөспірімдер де жеткілікті. 2015 жылы балалардың да ауруы 11.7%-ға азайған. Осынау қауіпті дерттің алдын алу мақсатында елімізде 24 ақпан мен 24 наурыз аралығында айлық өткізілген. Дүниежүзілік туберкулезбен күрес күні 1982 жылдың 24 наурызынан бастап аталып өтуде. Атаулы күн өкпе дертін қоздырушы көкті аяқшасы ашылуының 100 жылдығына орай белгіленген. Қарағандыда аталмыш науқас көп тараған, үш қалада да қажетті жұмыстар атқарылуда. В настоящее время служба представлена четырьмя противотуберкулезными диспансерами, расположенными в городе Караганде, четыре корпуса, и в трех городах области. Теміртау, Балқаш, Жезқазған. Бұл саладағы түйінді түйткілдер әлі де баршылық. Атап айтқанда, көпшілікті ақпараттандыру, ауруды асқындырмай уақытында емделу, жас мамандардың біліктілігін арттыру, алдын алу шараларын ұйымдастыру сияқты мәселелер қолға алынуы тиіс. Сондай-ақ қоғамдық және мемлекеттік мекемелер де осынау шараға белсене атсалысу керек. Жаңабек Наров, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда елімізде тыйым салынған табиғи жамағат экстремистік ұйымының үш бірдей уағыздаушысына қатысты үкім шықты. Қазбек би атындағы аудандық сот айыпталушылардың біреуін 2,5, қалғандарын 2 жылға бас бостандығынан айыру туралы шешім шығарды. Сотталғандар жазасын жалпы ережедегі түзету мекемесінде өтейді. Айыпталушылар табиғи жамағат ұйымының қызметіне тыйым салынғанын біле тұра, оның идеясын 3 жыл бойы белсенді түрде таратып келген. Дәрістер оқу үшін Қырғызстан, Үндістан, Бангладеш елдеріне іссапарға барған. Ал Қазақстанда өз қатарларын көбейту үшін тұрғындарды жинап үгіттеген. Ұйымның халықаралық өкілдерімен кездесіп есеп беріп отырғандары да анықталған. Еске салайық, бұл ұйымның жұмысына 2013 жылы ақпаннан бастап тыйым салынған болатын. Шакентаев Айдын Сериков Бауыржан. Айдын Шакентаев, Бауыржан Сериков, Мұрат Шөпеновтер қылмыстық кодекстің 405-ші бабы мен, яғни экстремистік және террористік қызметіне байланысты заңмен тыйым салынып жабылған діни қоғамдық бірлестіктің іс-әрекетін ұйымдастырған үшін кінәлі деп танылды. Аталған ұйымға тыйым салынғаны туралы сот шешімі бар. Қала көшелеріне орнатылған бейне бақылау камералары қылмыстың ашылуына көмектесуде. Соңғы 3 ай ішінде аталмыш құрылғының көмегімен 50-ге жуық қылмыс пен 5000-ға жуық әкімшілік құқық бұзушылық анықталған. Бүгінгі таңда шаһарымызда 328 бейне камералар орнатылған. Оның 198-і аулаларда, 130-і көше қиылыстары мен қоғамдық орындарда, 37-сі білім мекемелерінде орналасқан. Мамандардың айтуынша, бұндай бейне жазбалар тәртіп сақшыларының жедел әрекет етуіне көп септігін тигізеді. Мысалы, бейне бақылау жазбасының көмегімен Шахтер университет көшелерінің қиылысында 2 күдікті ұсталған болатын. Олар түнгі клубтардың бірін тонаған екен. Полиция қызметкерлері бейне бақылау арқылы күдіктілердің кеткен бағыттары мен жасырынған жерлерін анықтаған. Сондай-ақ теміртаулық тұрғынның ұрлануы туралы қылмыс ізі суымай тұрып ашылған. Белгісіз тұлғалар ол үшін 800 мың теңге талап еткен. Аталмыш фактілер бойынша көрсетпе мойындау белгілерін берген қылмыскерлер уақытша тергеу изоляторына қамалған. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Туған елдің тарихы мен географиясын, салт-дәстүрін жасөспірімдер жетік білуі тиіс. Жеткіншектердің туған елінің мәдениеті жайында білімін арттыру үшін қалалық білім ұйымы байқау ұйымдастырды. Білім сайысына 39 мектептен 150-дей үміткер қатысты. Байқауда оқушылар халқымыздың салт-дәстүрі мен тарихи ескерткіштерінің үлгілерін жасаған. Білім додасы Әлихан Бөкейханның 150 жылдық мерейтойына арналған. 53-ші мектептің оқушылар Қазақтың тарихи оқиғалар жайында түрлі дүниелер даярлаған. Олар көбінесе көшпенділердің мәдениетін көрсетуге тырысқан. Ал 57-ші мектептің оқушылары халқымыздың тұрмыс тіршілігінен хабар беретін макеттерді дайындау үшін 6 айдай уақыт өткізген. Онда киіз үй, дөңгелек үстел, сандық, ұлттық киімдер жасалған. Сонымен қатар ермек саздан үй иесі отағасы мен отанасының кейіптері бейнеленген. Әйел адам балаларына тамақ істеп отыр, олар екен қасына да. Бұл өзіміз көріп отырғандай үлкен ақсақал қария отыр. Киіз үйдің құрылыстарын, неден жасалатын сүйектерін, мысалы төрде кім отырады, оң жақ, сол жақ, от жақ дегеніне, ши, уық кереге, қалай істеу керек, осының бәрін біз осы жобаның арқасында түсініп білдік. Сосын мен де басқа барысына білсін деп деген ойда жасадық. Қалалық байқау 5-8 сыныптар аралығында өткізілді. Аталмыш шара 2 жыл қатарынан ұйымдастырылып келеді. Ұсынылған жұмыстардың ішінде сәулет, құрылыс, тұрмыстық, Қазақтың бай тарихы мен географиясына қатысты құнды мұралар суреттелген. Жасөспірімдердің қаншамай көз майын тауысып жасаған еңбектерін сала мамандарынан құралған педагогтар бағалады.
заявок 45. Бізге 45 тапсырыс түсті. Сайыс екі кезең бойынша ұйымдастырылды. Бірінші кезеңде оқушылардың байқауға ұсынған еңбектері сырттай бағаланды. Екінші кезеңде балалар өздері келіп жасаған жұмыстарын қорғады. Байқау соңында барлық қатысушыларға алғыс хаттар тапсырылды. Сайыс барысында бас бәйге мен 3 орын белгіленген. Аламанның арасынан 76 мектеп пен 9 гимназия гран-приді ұтып алды. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Саунд вокал студиясының есеп беру концертінде эстрада жұлдызы Али Оқапов өнер көрсетті. Кеншілер мәдениет сарайында вокал студиясының шәкірттері эстрада жұлдыздарымен бірге сахнада ән шырқады. Өнер саласына енді ғана аяқ басып келе жатқан жастар алдыңғы буын аға әпкелерінен сахна шеберлігін үйренді. Есептік концертте Саунд студиясында білімін шыңдап жүрген жасөспірімдер таланттылығымен дүйім жұртты таң қалдырды. Сахна мәдениетін, ән айту шеберлігін толықтай меңгерген өнерпаздар көптеген республикалық, халықаралық жарыстардың лауреаты атанып жүр. Бұл орталық білім беріп қана қоймай, олардың үлкен сахнада өз орнын табуына да көмектеседі. Концерт несет Бұл концерттің мақсаты жас орындаушыларға көмек беріп, жастарға продюсерлік демеу көрсету. Қарағандыда талант өнерпаздар жетерлік, оларды тек қолдау керек. Аталмыш концертте еліміздің жарық жұлдыздары әнші Адам, 2013 жылғы Новая волна жобасының қатысушысы Күләйім Қайырбаева, сондай-ақ Дайыр тобы өз өнерлерін паш етті. Дайыр жобасы бұл ұлттық аспаптар арқылы домбыра мен түркиялық барабанды қолдана отырып композиция орындау. Эстрада саласының талантты әншісі Әли Оқапов бүгінгі кештің көркін кіргізді. Ол жастардың дұрыс бағытталуына барын салғысы келетіндігін айтады. Енді ең біріншіден себеп өте қуанышты біз үшін. Шынымен де Саунд студиясының есеп беру концертіне қатысып жүрміз. Енді біз өзіміз жас болсақ та, бірақ бізден кейінгі келешек болашақ жұлдыздарға әрине қолдау көрсетіп, үлгі болып дегендей қолдау үшін келдік. 4-ші мәрте ұйымдастырылып отырған концертке жас өнерпаздардың үлкен дайындықпен келгендігі көрініп тұр. Студия орындаушылары алдағы уақытта жаңа туындылардың тұсауын кесуі де жоспарланып отыр. Жас таланттыларды шыңдау біздің міндетіміз, дейді ұйымдастырушылар. Есеп беру концертінің өтуіне бірінші Қарағанды телеарнасы үлкен қолдау көрсетті. Аяжан Дәулетбай, Жақсылық Нұртаев, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында полицейлер тек қауіпсіздікті сақтаумен ғана емес, спортпен де айналысады. Облыстық жергілікті полициясына қарасты патрульдік полиция полкі шағын футболдан турнир өткізді. Оған балалар үйі мен Сарыарқа хоккей клубы және Шахтер футбол клубтары атсалысты. Қарағанды облыстық ішкі істер департаменті Сарыарқа хоккей және Шахтер футбол клубтарымен меморандум отырған. Ондағы мақсат тәртіп сақшыларының спорттық белсенділігін арттыру және жоғары имиджін қалыптастыру. Аяқтау ойыны балалар үйінің қабілетті балалары мен белгілі спортшылардың арасында ұйымдастырылды. Балалар үйлері арасында өтіп жатқан турнир футболдан бұл өте қажет. Қазіргі жастар деген көбісі компьютердің алдында отырады. Үйде өткізеді ол уақыттарын. Ал бұл бұндай турнирларды жиі-жиі өткізіп тұрған дұрыс деп ойлаймын негізі. Жастар елдің келешегі. Ал қаншама жасөспірімдер балалар үйінде тәрбиеленуде. Оларды зиянды әдеттерге жібермей спортқа бейімдеу жарқын болашақтар үшін де аса қажет. Шағын футболдан өткізілген сайысқа Құлыншақ, Таңшолпан және облыстық балалар үйінің жастары қатысты. Осынау жасөспірімдер спортшылармен қатар ойнаса, келешекте де спорт клубтарының арасынан көруіміз де ғажап емес, дейді шараны ұйымдастырушылар. Мен бұл балалар қанша уақытта өздерін жақсы спортшы екендіктерін дәлелдейтіндерін айта алмаймын. Бірақ жақсы спортшылар бар. Біз үнемі болмаса да, сирек те болса кездесіп тұрамыз. Осы жастардың арасында үлкен спортшылар шығады деген үміттемін. Турнирге қатысушылар алғыс хаттармен және медальдармен марапатталды. Жеңімпаздарға бағалы сыйлықтар тапсырылды. Бірінші орынды Құлыншақ балалар үйінің спортшылары иеленді. Жаңабек Наров, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Арнамыздың тілшілер дайындаған ақпараттар легі осындай болды. Қандай да бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 420649 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше.